Абай Құнанбаев. Бір дәурен кемді күнге бозбалалық. Бір дәурен кемді күнге бозбалалық. Қартаймастай көрмелік, ойланалық. Жастықта көкірер зор уайым жоқ. Дейміз де еш нәрседен қорғаналық. Бар ойы өлең айтып ән салалық. Біреуді қалжың қылып қолға алалық. Қызды ауылға қырындап үйір қылып, көңіліне зор қуаныш бір бадалық. Демендер 15 іске жұбаналық. Ақыл тапсақ, мал тапсақ, қуаналық. Қызды сүйсең бір-ақ сүй, таңдап тауып. Көрсе қыздар күнде асық, диуаналық. Жастықта бір күлгенің бір қаралық. Күлкі баққан бір көрер бишаралық. Әуелі өнер ізделік қолдан келсе, ең болмаса еңбекпен мал табалық. Той болса тон киелік жүр баралық. Бірімізді біріміз аударалық. Ат арықтар, тон тозар, кәдір кетер. Күлкіні онша күйелеп шуламалық. Уайым, ер қорғаны, есі барлық. Қиыны бұл дүниенің қолы тарлық. Ехе-елерілме боз балалар. Бұл 5 күндік бір майдан ер сынарлық.